Омар ибн Абдулазиз деген халифа болған, мысалы, әділетті халифа. Мына төрт халифадан кейінгі тарихта бесінші халифа деп ғұламалар дәрежесін көтеру үшін сөйтіп айтады. Міне, сол Омар ибн Абдулазиз қасында қызметшісімен осындай мешіттен өтіп бара жатады түнгі уақытта. Сөйтіп мешітте өтіп бара жатқан кезде бір ұйықтап жатқан адамның аяғын басып қалады. Сосын ұйықтап жатқан адам аяғы ауырып кеткен кезде: «Әмәжнунун әнта, жындысың ба сен?» – дейді. Сонда Омар ибн Абдулазиз халифа ғой, «Ля» деп өтіп бара жатады, «Жоқ» деп. Ана қасындағы қызметші, енді қасында жүрген айтады ғой: «Әміршіге мынандай сөз айту деген бұл бірдеңке айтпайсыз ба ары қарай?» – деп. Сонда Омар ибн Абдулазиз айтады: «Жоқ, ол тек сұрады ғой, сен жындысың ба деп, мен жоқ дедім». Нақты тарихи оқиғалар. Көрдің бе, ілік іздемейді ол. Егер әрбір сіздің хақыңызға тиісіп тұрған жерде бүйтіп тұра берсең, ол ештеңе жетпейсің ол жерде, болды, дәрежең түсіп кетеді ол жерде. Көрдің бе? Сондықтан сіз Алланікісіз ғой, сол нәрсеге үйрену керекпіз біз. Қазір біз тәрбиелейді. Көшеде көлікпен келе жатқан кезіңде де біреу келіп алдыңызда бух өтіп, бүйтіп біреу өте шығуы мүмкін. «Альхамдулилля» деп қойыңыз, болды, керек емес сізге. Сіз жүйкеңізді күнә жасап қойған күні «Неге мен мына күнәні жасадым?» деп соған тоздырыңыз жүйкеңізді. Сіз басқа біреуде нең бар? Саған керек қой ол жүйке әлі, балаларыңды тәрбиелейсің, өмір алдыңда. Нең бар сен әрбір неткен нәрсеге, оқиғаларға іліге беріп, жүйкеңді тауысып, сөзіңді тауысып, көзіңді, эмоцияларыңды, әжімдеріңді көбейтіп, не керек ол? Көрдіңіз бе? Көлік өтіп бара жатыр ма, у өтіп өте шықты ма, болды, альхамдулилля, басың аман болсыншы әйтеуір деңіз, болды. Ешкімге нетпей ақ қойыңыз, жаңағы өтіп нетіп, күллі нәрсеге түсе салыңыз. Көрдіңіз ба? Өйткені афу деген нәрсе, құрметті жамағат, ол құдіретің жете тұра, көрдіңіз ба, құдіретің жете тұра одан кек алуға, оған айтып тастауға, оны жазалауға құдіретің жете тұра түсе салу хақыңнан. Бұған жететін нәрсе жоқ. Өйткені бұндай қасиетті Алла Тағала жаңағы афу деген қасиетті өзінің сипаттарының ішінде баяндады.